Үш күннен бері толасы жауған қар қала көшелеріндегі көлік қозғалысына кедергі келтіруде. Жаяу жүргіншілердің де аяқ алысы қиындады. Жергілікті әкімдік күндіз-түні кезекшілік қойып, қар тазалау жұмыстарын бақылап отыр. Сыртқы полигонға күніне 2000 текше метр қар шығарылуда. Қала әкімі қар тазалау жұмыстарын өзі қарап шықты. Екі күннің ішінде қала аумағынан сыртқы полигонға 3000 куб қар шығарылды. 200 техника, 300 адам қар тазалау жұмыстарына жұмылдырылған. Қаланың бүкіл территориясында проезд берілу керек бүкіл техникаға. Так, анау дворлар не болып жатыр? Дворлар тазартып жатыр негізінде. Саны ходтың адамдары жүр. Адам жүретін жерлердің барлығы тазартылып жатыр. Давай барлығында адам жүретін ешқандай кедіріс болмасын. Түнімен де қазір адамдар шығады бригадада. 120 адам бүгін шығады. Қосымшама 118 техника шығады. Спецтехника, 80 техника шығады. Қалған самолет шығады. Мердігер мекемелер күндіз-түні көшені қардан тазалап жатыр. Жұмыс қызбаса тоқтамайды дейді мамандар. Бүгін таңнан басталған қар әлі де жауады. Сондықтан қала тұрғындары, әсіресе көлік жүргізушілері түсіністік танытып, техника жұмысына кедергі келтірмесе деген ұсыныстарын жеткізді. Үлкен сұраныш мына көліктеріңізді жолдың жиегіне себепсіз қойып кетуге жағдай жасамаңыз. Бізге кедергі келтіреді и көп қиындықтар туғызады жүргізуге. Қала маңындағы жолдарда назардан тыс қалмайды. Шаһар басшысы Заречный 3 елді мекеніндегі қар тазалау жұмыстарын барып көрді. Бұл ауылда 43 көше бар. Бірде бір көшенің қары тазалаусыз қалмасын деп тапсырды қала әкімі Мавр Абдуллин. Тазартылмаған елді мекен жоқ қой? Тазартылмаған елді мекен жоқ, бірақ қазіргі күні новостройкалардан жалға түсіп жатыр. Ол жерде олар үйлерін салады, забор болмайды. Бірақ көше ар жағында 10-20 метр. Біз асфальт трассасын тазартамыз, олар үйінен көшеден шалмаймыз деп. Енді оны біз көшені тазартып береміз, болды ғой, қалғаны тұрғындар тазартсын. Барлығы бірдей. Оларда да неге былай кіре алмайсыздар үйге дейін? Жаңағы айтып отырған 47 көшенің әрбір үйдің алдын қалай тазартып тұрасыңдар? Сол себептен көшені тазартыңдар. Главный автокөлік жүретін жағдай жасалсын, қалғандары болады енді. Қар қалыңдығы 10 сантиметрден жоғары. Синоптиктер биылғы қыс қарлы болады деп болжап отыр. Сондықтан қар тазалау жұмыстары күннен күнге қарқын ала түспек. Гүлнара Жолжанова, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.